Жалпы ер азаматтармен енді қалай айтсам болады, төбелесіп қалған солай бір күш көрсеткен кездер болды ма жігіттерге? Жоқ, ондай болған жоқ. Тек мен нені тұрай берейін, көрсете берсең? Жазу тұрайын ба? Жалпы иә, тұрай берем, тұрай беріңіз. Пышақ алсам? Мына пышақты саламыз қазір. Жалпы енді жаттығуда балалармен, балалар көбінесе үйретеді. Өзім жаттықтырушым бар, жездем және де тағы бір-екі үш балалар. Көшеде мысалы үшін ондай болмайды. Ешкім тиіспейді, ешкім ондай болып көрмепті. Ондай болған жоқ иә, біреуді қорғап деген сияқты. Бүгінгі біздің дайындайтын тағамымыз тағы да айтып өтейін, қазанда дайындалатын тауық еті. Ол үшін бізге қажетті тауықтың еті керек. Көрдіңіздер иә, мен анықтап көрсетейін, өйткені бізде көп қыздар кеше ренжіп жазды, түк түсінбей қалды, дұрыс көрсетіп беріңіздер деп. Қызыл ашық бұрыш, мынау көп емес пе? Көп. Біреуін ғана аламыз. Иә, біреуін ғана. Ішін тазалаймыз ба, тазаламаймыз ба? Тазалауға да болады, тазаламасақ та болады. Тазаламасақ ашық болады. Иә, ашық болады. Тазаласақ тәттілеу болады. Тәтті қызыл бұрыш. Иә. Және бізге мына жаңғақ дәні. Кешью. Кешью. Сәйкес кетпес үшін тағы да көрсетіп қояйын. Бізге міне сарымсақ, чеснок дейді біздің шығыста сарымсақ деп, пиязды сарымсақ деп жатады. Оңтүстікте чеснокты сарымсақ деп жатады. Түрін көрсетейін, шатасып кетпесін елдер. Ал кеттік бастайық. Мен пиязды тұрай берейін. Қалай тұрайын? Ұсақтап па? Ұсақ, иә, жіңішке қылыңыз. Жіңішке деген қой? Мынада негізі көп болады. Жартысын алсаңыз. Жартысын алайын. Пиязымыз көп. Қандай көлемде? Мына тұрай берейін бе былай? Одан да жіңіш кіреді. Одан ұзындау? Жоқ, жіңішке. Кішкентай? Кішкентай. А, болды, түсінді. Кеттік ал. Қай өңірдің қызысың, Мөлдір? Ыстымын, руым ысты. Ысты. Ұлы жүз. Қай аймақтан? Жалпы мен өзім Алматыда тудым. Әкем сол Алматының жанында туған. Жалпы оның әке шешесі, ата әжем Шымкентте туған. Негізі оңтүстіктің тумасысыздар, иә? Аха, иә. Менің анам Ақтаудікі. Ақтаудан мәссаған, Адайдың қызы ма? Адай Беріш, Қаратоқай Беріш. Ал, Беріштің жиені, ұстының қызы, 20 жасар Мөлді, модель, әдемі қыз, джиу-джитсудан әлем чемпионы, үш тілде емін еркін сөйлейді, сабақты өте жақсы оқиды, комсомолка, активистка дегендей, тамақты қалай жасап жатқан тағы да көріп жатырсыздар, қолы қолына жықпай. Тартылдап намақ жасап жатыр. Қандай мамандықты оқып жатырсыз? Компьютер сайенс, IT сферасы. Назарбаев университетінде. Менің жаңағы айтқан көп тармақтарыма тағы бір тармақ қосылды. Компьютер маман екен. Осының бәрі шындығында қиындық етпей ме? Мен өзім бір айтыскер ақынмын. Айтыскерліктен бөлек осы асханаға келген кезде кәдімгі ақындығым былай қалып